Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы фракциясының мүшесі Ерлан Барлыбаев жұмыс сапарымен Орал қаласына келді. Депутат сапарын Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті ұжымымен кездесуден бастады. Іс-сапардағы кездесу барысында қандай мәселелер көтерілді? Сюжеттен көрейік. Сейсенбінің сәтінде парламент мәжілісінің депутаты Ерлан Барлыбаев Оралға ат басын бұрды. Халық қалаулысы мен Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Серік Мирғалиевпен бірге төтенше жағдайлар департаментіне тиесілі бірнеше нысандарда болып өрт сөндірушілермен жүздесті. Келіп мына Оралдың жеріне мына жұмыстармен істеп отқан жұмыстармен өздерінің қызметтерімен таныстық. Жағдайлары жаман емес, бірақ талай сұрақтар бар әлі. Оны біз енді мәжілістің қабырғасында көтереміз, шешеміз деп ойлаймыз. Кездесу барысында депутат бейбіт уақытта өлім мен өмірдің арасында арпаласып жүрген батырлардың күн сайын үлкен ерлік жасап жүргенін тілге тиек етті. Серік Раланұлы да өз кезегінде өрт сөндірушілердің мәртебесін көтеріп, оларға жағдай жасау, сын сағаттарда қолдау қажет деген пікір айтты. Нөмірі 5-ші Орал қалалық өрт сөндіру бекетінде болған халық қалаулысы ондағы жеке құрамның жұмысымен танысып, 1865 жылы салынған көне ғимарат жанындағы ерекше мұражаймен танысты. Өрт сөндіру қызметкерлеріне сіздердің жанкешті еңбектеріңіз қоғам адамдар үшін өте маңызды. Сіздердің ерен еңбектеріңіз жаңағы айтқан мемлекетпен лайық бағаланып толық жағдай жасалу керек. Құрметпен парламент мәжілісі депутаты Ерлан Барлыбаев. Айта кететін бір жайт. Дәл бүгінгі күні өңірде дала өрті өршіп, 5 ауданда өрт оқиғасы тіркелген. Оған жалпы саны 181 бірлік техникамен 900 адам жұмылдырылған. Мәжілісменнің жұмыс сапары облыс орталығында қалаішілік жол жөндеу жұмыстарымен танысып, өңірдің белді экологтарымен жалғаспақ. Айдана Каримова, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.